Құрметті талабалар, өсімдіктер физиологиясы пәнінде бірінші лекцияда өтілетұған темамыз өсімдіктер физиологиясының предметі, мақсаты, вазифалары, ұсулары һәм тарихы хақында. Бұл теманың режесінде бірінші өсімдіктер физиологиясының предметі, мақсаты һәм вазифалары, екінші пәннің қысқаша тарихы, үшінші өсімдіктер физиологиясына Өзбекстан алымларының қосқан үлесі, 4-ші өсімдіктер физиологиясында қолданылатын ұсулдар хақында қарап өтеміз. Өтілген 1-2 курс уақытында ботаника пәнінде өсімдіктер морфологиясы, анатомиясы һәм өсімдіктер систематикасын өттіңіз. 3-ші курста өтілетін өсімдіктер физиологиясында өсімдіктерде болып өтетін физиологиялық биохимиялық процесслерді сыртқы орталық жағдайларына байланыстырған халда үйренеміз. Өсімдік организмінде болып өтетін әрқилы физиологиялық процесслерді төмендегі модульдар тикарында өтіледі. Бірінші клетка физиологиясы, екінші өсімдіктерде су алмасу, фотосинтез, демалу, минерал охотлану, өсімдіктің өсуі, раважлануы, әрекет етуі, өсімдіктердің қоршаған орталықтың әрқилы тәсіріне шыдамлылығын модульдар тикарында өтеміз. Өсімдіктер физиологиясы пәні бұл ботаниканың раважланған бір шақабы болып, төмендегі пәнлерменен тығыз байланыста. Өсімдіктер физиологиясының тикарғы мақсаты неде? Бұл қазіргі уақыттағы биологияны бұнан да раважландыру, биологиялық низамлылықты әмели істерменен бекемлеп тұрмысқа ендіру, өсімдіктердің төгінге һәм суғаруға болған талабын анықлаудың жаңа түрлерін іздеп шығу. Өсімдіктерде жүз беретін биологиялық процесслерді үйреніп, олардың мазмұнын ашу һәм осы тикарда өсімдік өнімдарлығын арттыру. Өсімдіктер физиологиясының тикарғы 6 бағдары болып, бұл биохимиялық бағдар, екінші биофизикалық бағдар, үшінші антагенетикалық бағдар, 4-ші эволюциялық ямаса салыстырмалы бағдар, 5-ші экологиялық бағдар, 6-ші синтетикалық ямаса кибернетикалық бағдарлары бар. Өсімдіктер физиологиясы пәнінің тарихын бірнеше басқышқа бөліп қарауға болады. Бірінші басқышта бұл 17-ші һәм 18-ші ғасырдың басында ботаник алымлар өсімдіктер морфологиясы һәм анатомиясын үйренумен бірге айрым физиологиялық процесслерді де үйренген. Дәстлепкі 1675 жылы Италия олимпиадасы 1665 жылы Роберт Кук бұл өзі істеп шыққан микроскоп арқалы өсімдіктер клеткасының түзілісін көріп, оннан қала берсе клетка деген атты терминді ілімге кіргізген болса, сонан бастап биологияда жүді үлкен раважлану болып өтті. Сол уақытлары өсімдіктердің сыртқы көрінісін, ішкі түзілістерін үйреніп бастаған болса, яғни анатомиясы, ямаса морфологиясы үйренілген болса, Стивен Гейлес 1727 жылы бұл өсімдіктер статистикасы деген өзінің шығармасын жазады. Әдетте Стивен Гейлес өзі шіркеуді істейді, һәм өз шіркеудің қапталында тәжірибе учаскасы болып, сол жерде өсімдіктерді өсіріп, әрқилы тәжірибелерді істейді, һәм мұнда өсімдікте екі қилы ағымның бар екенін тәжірибе тикарында анықлайды. Джозеф Пресли хайуанлар менен өсімдіктердің екеуінің хауаны бұзылуы, тазалауы бойынша тәжірибе өткерген уақытта өсімдікті хауаны тазалайтұғынлығын тәжірибе түрінде көреді. Енді өсімдіктер физиологиясының пәннің тикарғы тикарын салушы Джордж Сенебе болып табылады. Себебі 1800 жылы Джордж Сенебе 5 томлы өсімдіктер физиологиясы кітабын жазады. Бұл кітапта пәннің вазипасы, предметі һәм ұсылларын анықлап береді. Екінші басқышта 19-ші ғасырдың орталарына келіп, фотосинтез, су режимі, минерал охотлану, демалу процесслері тереңірек үйреніліп басылайды. 19-ші ғасырдың 80-ші жылдарында Тимирязев фотосинтез процесін әртараптандыруды үйренеді.
Темирязевтің Тикарға үлес қосқан үлімге үлес қосуы Тикарының фотосинтез процесінің әмелге асуы құяш нұрының спектрлеріне де байланысты екенін, әсіресе қызы нұрдың жүда үлкен ахметлі екенін өзінің үлімей жұмысларында дәлеліп береді. Үшінші басқышта бұл үйренілген өсімдіктердегі әрқилы физиологиялық процесслер тереңірек үйреніліп басылайды, демалу процесінің механизмлері анықланады, фотосинтездің жақтылық һәм қараңғылық реакцияларының тикары анықланып басылынады. Жер жүзіндегі өсімдіктер физиологиясының раважлануын хақында айтқанымызда Өзбекстан алымларында айтып өтіру керек болады. Біздердің тикарғы техникалық өсімдігіміз ғауаша өсімдігінде әрқилы физиологиялық процесслерді алымларымыз бірнеше алымларымыз үлкен ілімей жұмыс істеген. Өсімдіктер физиологиясында тикарғы қолданылатын ұсулар бұл аналитик лаборатория ұсулы, вегетациялық ұсул, ашық далада егіп көру ұсулы. Сондай ақ лабораторияда әрқилы аспап үскенелер жәрдемінде қазіргі уақытында өсімдіктер деп ол өтетуін физиологиялық процесслерді үйренеді. Әм сонда яқы жасалма климат сілеу, фитотрон ұсылы қазіргі уақытта жүда кеңнен қолланбақта. Бұнда егілген өсімдікке әрқилы жасалма түріндегі жақтылық, ығалық, әм ұсылық беріп үйренеледі. Осы бүгінгі өтілген тема бойынша тикарға берілген әдебиетлер осы жерде көрсетілген. Дұққатларыңыз үшін рахмет.